Әлемді алаңдатқан экологиялық проблемалар, оның адамзатқа кері әсері біздің елімізді де айналып өтпейді. Өзбекстанның Самарқан қаласында осы мәселенің тұрақты шешімдерін іздеуге арналған халықаралық жиын өтті. Оған Қазақстаннан адам құқығын қорғау бойынша өкілдер қатысты. Жаһандық климаттың өзгеруіне байланысты әлем елдерінің тұрақты дамуына кедергі келтіруі ықтимал жайттер бар. Соның бірі ғаламдық жылыну процесс. Салдарынан экологиялық күрделі жағдай қалыптасты. Қазақстан бұл тұрғыда тиісті шараларды дергезінде қолға алып жатыр, дейді отандық сарапшы. Экологиялық кодексте тағы да бір 30-дан астам заңдарда Қазақстанда конституцияда белгіленген адамның таза ауа, таза өмір, өндірісте жүрген кәсіпкерлер адамның денсаулығына, өміріне зиян келтіретіндей жағдайға баратын болса, жауапкершілігі қатаңдатылсын деген мақсатта осындай өзгерістер енгізіліп отыр. Төртінші рет өткізілген форумға Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы секілді бірнеше халықаралық бірлестік өкілдері, 200-ден астам сарапшы қатысты. Экологиялық проблемалар, өзгермелі әлемдегі адам құқығы, тұрақты шешімдерді табу тақырыбы бойынша ұсыныстар талқыланды. Дүниенің хузура ихтияжы бар. Әлем елдері бейбітшілікте, тыныштықта және өзара тату-тәтті өмір сүруі тиіс. Қай жағынан алғанда да, мейлі ол саясат болсын, қоршаған ортаның тазалығы болсын, дүниені кірлетуге тырысқан қандай да бір қадамның болашағы жоқ, болуы да мүмкін емес дер едім. Экологиялық аймақтағы тұрғындардың құқығын қорғау жайы талқыланған форумның маңызы орасан. Бір ғана мысал, осыдан 3 жыл бұрын Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының сессиясында Арал өңірін экологиялық инновациялар мен технологиялар аймағы деп жариялау туралы қарар қабылданды. Қазақ-өзбекке ортақ Арал мұндай мәртебеге лайық деп танылған бірінші аймақ. Базаркүл Отыншиева, Өзбекстан.